Сәлем оқырман. Аружан мен Айда екеуі бірігіп бір керемет видео түсірді. Екеуі де былай екі елден, бірақ күйеулерінен азап шеккен. Қанша дегенмен елдерді бөліп керек емес, екеуі де екі елдің жігіті. Аружан болса ажырасып үлгерді, Айда болса әлі ойлануда. Аружан болса ажырасу ұят емес, өзіңді құрбан ету ұят дейді. Көптеген көрерменнің пікірін оқып көрейік. Екеуін біріктіріп бір адам ұрып кетпесін дейді бір оқырман. Аружан болса шыдай алмай жауап берді. Бізді аңдып, мін татып отқаныңызда, сіздің қызыңызды біреу сабап кетпесін. Әрбір аузымыздан шыққан сөзге ие болайық. Мүмкін сізде кезекте тұрған шығарсыз. Ал басқасын көрейік. Дұрыс, енді әркімнің өз шындығы бар түсінеміз. Ешқандай қыз ажырасам деп үйленбейді, ол рас. Бірақ бұны да контент қылмай, сабыр сақтау керек пе еді деп ойлап отырмын. Басқа еш жаман ойым жоқ. Кінәлау емес қыздар, дұрыс түсініңдер. Мына жерде бұл контенттерінде адамдар басқаша түсініп жатыр да. Сосын не түрлі жаман коммент жазып жатыр. Мына жердегі өте жаман пікірді жазып отырғандар басқа ұлттар екен. Ұлты жаман ба әлде адамы ма? Өте лас сөздерді қазақтар емес басқа ұлт жазып отыр. Бізге қазақтарға басқаның өмірі қызық емес деу. Екеуінде жігіттің артынан жүгіріп. Ақмақ болмай сол кезде еркек қашып кеткенде қуалап. Тиіп алмай жігітті жіберу керек еді. Өз обалдарын өздеріне. Негізі коммент жазбайтын едім. Но, қазір ажырасқан деген атақ па. Өзім ажырасқанымда 2-3 жылға дейін өзіме келе алмадым, ұялып. Әке анамды жерге қараттым деп. Қазір басқаша ма қалай өзі? Типа ажырасу үшін күйеуге шығатын сияқты ма? Дейді оқырмандар.